Алактөбе суу куймасынан кеткен тасқын суу 2 күннің ішінде қала маңындағы 600-ге жуық тұрғын үйді шайып өткен. Мыңнан аса тұрғынды баспанасынан айырды. Қазір жалаң аяқ, жалаң бас далада қалғандар уақытша мектептерге көшіріліп жатыр. Bir tünnin içinde kelgen tasqın üylerin şayıp aketken soñ embektegen sabiden enkeygen qariyaga deyin jan sawgalap mekteptin sport zalın uaqtışa panalap otır. El jumıstan balalar sabaqtan qaldı. Basarına qıyındık tüsken xalıq jergilikti bilikke ökpeleri qara qazanday. Aytuularınça 2 günden beri qayıq pen qaupsız jerge köşerilip bir matras pen mektepte tünep jatkan tırgındarga ne oblıs akımı ne qala akımı kelmepti. Ешқандай көмек келген жоқ бізге. Үкімет тарапынан көмек халықтың әкеліп атқаны жедік, іштік. Біз үкімет адамымыз, үкімет бізден құралған істе. А бірақ үкімет халыққа жағдай жасалған жоқ. Бәрі де бізді есіктен қарап, бізді мүсіркейді, біздің жан дүниеміз тербетіліп отыр. Бізге келіп басының біреу келіп жинас ашқан жоқ, сабыр шақырған жоқ, ешкім шақырған жоқ. Тасқын су қала маңындағы саяжайларды түгелдей дерлік шайып кетті. Су астында 600 баспана қалса, соның ішінде суға шыдас бермеген 5 тұрғын үйдің төбесі опырылып ортасына түскен. Ал тұрғындар жағдайымызды сұрап келмеді деген жергілікті биліктің өкілдері болса, зардап шеккен отбасылардың бәріне көмек көрсетілді деп отыр. Бірақ нақты еш нәрсе айтылмады. Көрсететін көмектері мүмкінмен ғана шектелді. Барлық адамдар тұратын мына мектептерден кейін басқа жерге тұрғызылуы мүмкін, жатақханаларға орналастырылуы мүмкін, және үйлерін қайтадан қалпына келтірілуі мүмкін. Сондықтан ешқандай да адам көмексіз қалмайды. Тасқын судан қашқан тұрғындар үйлерінен құжаттан басқа еш нәрсе алып шыға алмағандарын айтады. Шеттей бала шаға мен далада қалғандардың қазіргі басты мәселесі баспана болып отыр. Жергілікті биліктен тек үй сұрайды. Бір бастарында бір емес, бірнеше несиесі бар тұрғындар суға кетіп қираған үйлерін қалпына келтіруге немесе қайтадан үй тұрғызуға жағдайымыз жоқ деп отыр. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.